Ассалаумағалейкум, ағайындар! Қалайсыздар, жақсысыздар ма баршаңыз? Енді нақса мені қолдай жіберейік. Алла бұйыртса, қазір лайв қыламыз біз. Қазір анада бір мұқтаж жан отыр, көшеде отыр екен. Соған жайлап барып отырқына 100 теңге сұраймыз жол кіреге деп. Қалаға бір жерін айта саламыз, автобусқа жол кіре жете алмай жатырмын деп айтамын. А егер де 100 теңге берсе, маған 100 теңге берсе да, егер де былай оған, короче, 100 теңгені қайтарып, үстіне 2000 теңге қосып беремін. А егер де бермесе, басқасын көреміз, құдай қаласа. Ал мені қолдаймын дегендер қолдап, ағайындар, жіберейік баршаңызға. Алла бұйыртса, мен қазір айтайын мен бұл апайға жайлап келіп. Құдай қаласа, енді мені қолдап неғылам дейтіндеріңіз болса, лайк басып, аямай қолдап отырыңыздар. Бұл енді бірінші видео, құдай қаласа. Король деген немен жүретін мен аккаунтпен Тик Токтарда. Сол енді қазір түсіріп жатырмыз жайлап келіп осы апайға. Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба, апай? Мына Яңғы шаһарға жетуге да 100 теңге тап жетпей жатқан еді. 100 теңге бере алмайсыз ба вообще? Яңғы шаһарға жете алмай жатырмын. Неғылса беремін сізге, құдайдан қайтсын. Алла бұйыртса, қайтарып беремін сізге. Неғып жатса, ол енді бәріміз де пендеміз, неміз ғой вообще. Құдай қаласа, Алла бұйыртып жатса, енді неғып жатса, құдай қаласа, көре жатармыз енді. Сол неге Яңғы шаһар жаққа жете алмай неғып жатырмын. Алла разы болсын. Әпше, рахмет, Алла разы болсын сізге. Алла екі есе қайтарсын сізге, әпше. Әпше, Қайтарады. сізге бұл бұның бәрі не ойын, әпше. Мына, әпше, мынаны ұстаңыз. Мына осы сіздің ақкөңілдігіңіз үшін осы 2000 теңге сізге. Мынаңыз. Алла разы болсын, балам. Міне, алыңыз 2000 теңге сізге осы неңізге. Алла разы болсын. Алла бұйыртса, осы неғылса неғыңыздар. Мен адамның пейіліне қарап көремін. Егер де пейілі дұрыс болса, мен оған өзім былай қайтарып кетемін. Иә, дұрыс қой, иә. Адамның пейіліне қарап мен сұраймын сөйтіп. Енді кешіріңіз мен сіздің неғылғаныңызға. Дұрыс нәрсе ғой. Біздің енді сол неғып жатқаным, бір пейілі түзу адам болса, бір қол ұшын беріп кетейін деген не мен ниет бізбен Алды бізге. күні осы сейсенбі күні, Иә, дүйсенбі иә. демаламын, шықтым осылай, тұрдым. Сосын ана бір жігіт алақанын созып, енді сұр сұр қағаз болады ғой енді, мен оны Иә, иә. тек ойладым оны серый цвет. Сөйтіп қарасам, орысшалап жазып, 20 000 тастап кеткен. А, дұрыс, дұрыс сонда. Жоқ, 5000, 10 000 тастаған болған, бірақ 20 000 бірінші ретте. Иә, дұрыс, дұрыс. Сөйтіп ана Сол маған енді. қарады да, апа, мен сәл ауырып жүрмін, сол байқадым деп. Бала шағаңыз бар ма? Ана бала шаға не ғой, қызым Астанада, балам осы жерде. А, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Күйеуім намазхан. Соны Өзің айтады үшін. да, садақа сұрама. Мен айттым, сен білесің, мен балам қамалып кете салды подставамен. Сөйтіп мен миллион дедім, алдым. Соның ақшасын қайтарып жатырмын дедім. Иә, иә, Немесе дұрыс. 6 жылға сотталады. Мен 6 Алла айда шипа, шығарып. иә, Алла сақтасын. Мынау Янди шаһарда. Алла бар жақсылығын берсін, апа. Иә, Нағылса, Алла бәрімізге денсаулық берсін. Құдай қаласа, неғып жатса, әлі бәрі жақсы болып, Алла ниетіңізді неғылса тура Енді етіп анау- береді. Құдай қаласа. Ха? Ленгірде тұрғын үйде біз Фиркан базарчикте шалымыз екеуміз тұрамыз. Подружка. Иә, Ленгір жақтары, Жоқ, Фиркан. осы Иә. жерде. А, осы неде ма? Военкомат, Жақсы. ар жағында. А, иә, иә. Тап алып жатыр, мосын ар жағында, көпір. Соған анау Жақсы, апа. неме, тұрғын үй алайын деп жатқанда қаңтар оқиғасы болып қалды ғой, кезегім жақындап Жарайды. қалды. Енді мынау мына подружкам қазір больницаға түсіп қалды, айтты, осы көктемде қайтадан Жарайды, жарайды. тұрғын үй стройка басталады екен. Кезегім Құдай жақындап қалды, қаласа. енді 1-2 жылда үй алып қаламыз. Құдай қаласа, ниетіңізге жетіңіз, апа. Жақсы, сау болыңыз. Алла разы болсын. Игілігіңізге жаратыңыз неңізге. Алла разы болсын. Алла разы болсын Алла сізге де. денсаулық берсін. Пейіліңіз жақсы, пейіліңіз не екенін көріп неғылып отырмын. Алла разы болсын сізге, жақсы, сау болыңыз, аха. Мен өзім адам Жарайды.